Армысыздар көрермен. Жақында Қырғызстан президенті Садыр Жапаров АқШ-тың мемлекеттік хатшысы Энтони Блинкенмен сөз таластырып қалды. АқШ-тың лауазым иесіне Садыр Жапаров біздің ішкі ісімізге араласпаңыз деген сыңай танытты. Дау Қырғызстан парламенті қабылдаған шетел өкілдері туралы заңнан шығып отыр. Ол заң жобасының өзі былтырғы қазанда бірінші оқылымда қабылданған, ал биылғы қаңтарда оны парламенттің конституциялық заңнама комитетінде екінші оқылымда мақұлданды. Заңның аты шетел өкілдері деп аталғанымен тура түсінігінде ол иноагент туралы заң. Мұндай заңды Ресей қабылдап, ол жақта көптеген ұйымдар, жекелеген журналистер, бұқаралық ақпарат құралдары иноагент атанды және қудаланды. Осындай заңды Грузияда қабылдаймын деп, оның соңы халықтың толқуына жалғасқаны белгілі. Қырғызстан билігі шетел өкілдері туралы заңды қабылдап, шетелдерден қаржыландырылатын түрлі ұйымдар мен бұқаралық ақпарат құралдарының жұмысы ашық болуын, қайдан қандай ақша алып, оны қалай жаратып жатқан және салық өндірудің тәртіпке келтірілуін көздесе керек. Қырғызстанда қабылданған осы заңға байланысты АқШ-тың мемлекет хатшысы Энтони Блинкен алаңдаушылық білдіріп, Садыр Жапаровқа хат жолдаған. Оның алаңдағаны заң жобасына сәйкес шетелден қаржы алып, саяси қызметпен айналысатын ұйымдарға шетелдік агент мәртебесі берілетіні және арнайы тізілімге енгізілетіні. Блинкеннің хатына Садыр Жапаров жауап жазды. Садыр Жапаров өзінің жауабында хатыңыздан еліміздің ішкі ісіне араласу белгілері байқалады деп жазған. Үкіметтік емес ұйымдар мен коммерциялық емес ұйымдар АқШ пен Еуроодақтан ғана қаражат алып отырған жоқ деген. Оның сөзінше заң Қырғызстанда жұмыс істейтін коммерциялық емес және үкіметтік емес ұйымдардың қызметін нақтылау мен оңтайландыруға арналған. Жапаров республикада шынымен де өте күшті азаматтық қоғам бар екені және әділдік пен еркіндікке ұмтылу қырғыз халқының генетикалық коды екен жазған. Иноагент туралы заң АқШ-та да бар. Ол 1938 жылы қабылданған және Фара заңы деп аталады. Жапаров Қырғызстанда қабылданған заң АқШ заңына ұқсас екенін айтқан. Сол себепті заңды сұрақ туады. Сіздерде бар, ал бізде неге болмауы тиіс деп сұрады Жапаров. Садыр Жапаров өзінің хатында Қырғызстан билігі үкіметтік емес ұйымдар мен бұқаралық ақпарат құралдарының жұмысын қолдайтынын және шетелден қаржы алып шетелдік серіктестіктермен көп жылдан бері жұмыс істеп отырғандарға да теріс қарамайтынын айтқан. Президент ондай ұйымдарға заңды сақтау және жұмысын ашық көрсету талабы қойылатынын білдірген. Оның айтуынша, қырғыз билігінің үкіметтік емес ұйымдар мен бақ жарғысына араласатын ой жоқ. Энтони Блинкен өзінің хатында сіздердің азаматтарыңыз АқШ-тың және оның халықаралық серіктестерінің қолдауымен үкіметтік емес ұйымдар жүзеге асыратын денсаулық сақтау және білім саласындағы бағдарламаларға қол жеткізуіне қатер төндіреді деп жазған екен. Садыр Жапаров өзінің жауабында бұл сөздеріңіз маған түсініксіз деген. Жапаровтың сөзінше Блинкен кейбір үкіметтік емес ұйымдардың сенімсіз ақпаратынан ой түйіп отыр. Сонымен қатар АқШ мемлекет хатшысы Қырғызстандағы заң үкіметтік емес ұйымдарды азаматтық және қылмыстық жауапқа тартуға негіз болуы мүмкін екенін айтқан. Жапаров хатында жазғандай қоғам мен мемлекет кез келген үкіметтік емес және коммерциялық емес ұйымдарды қандай шетелдік мекемелер қаржыландырып отырған және қандай мақсатқа қаражат жұмсалып жатқанын білуі керек. Бұл талаптар нақты және қоғамда қолдау тауып, конституцияға да халықаралық міндеттемелерге де толық сәйкес келеді деп жазған. Қырғызстанда қабылданатын жаңа заңға байланысты Блинкеннен өзге Біріккен ұлттар ұйымы, Еуропа одағы секілді халықаралық ұйымдар мен Human Rights Watch құқық қорғау ұйымы алаңдаушылық білдірген. Біріккен ұлттар ұйымының өкілдері қырғыз билігінен аталған заңды қайтаруды сұраған. Ал бүгін Қырғызстан президенті Ресей президентінің шақыруымен екі күндік жұмыс сапарымен Ресейге барды. Садыр Жапаров Қазан қаласында өтетін Future Games деген мультиспорттық халықаралық турнирінің ресми ашылу салтанатына қатысады.
Садыр Жапаров, Ресей президенті Владимир Путин мен және Татарстан башысы Рустам Минниханов пен кезесетін айтылған. Ресми ақпаратта кезесулерде Қырғыз-Ресей ынтымақтастығының өзекті мәселелері, оның ішінде сауда экономикалық, мәдени-гуманитарлық және инвестициялық салалардағы мәселелер талқылатын айтылған. Владимир Путин мен арадағы әңгіме арасында Блинкеннің хаты мен Жапаровтың оған жауабы да сөз болса керек. Құрметті көрермендер, YouTube арнамызға жазылып, осы мәселе жайлы пікір қалдыра отырыңыздар.